Шылбасынан өңір полицейлері есірткімен психотроптық заттардың заңсыз айналымына қатысты 16 қылмыстың жолын кесті. Тәртіп сақшылары алдын алу шаралары жалғасатын мәлімдеді. Жедел уәкілдер тыйым салынған заттарды интернет жасырын қоймалар арқылы таратты деген күдік келінген 19 жастағы жас жігітті ұстады. Автокөлікті тінту барысында тәртіп сақшылары изолентаға оралған буман анықтаған. Кейін жігіттің тұрғылықты мекен жайынан есірткі заттары, таразы, буып түю материалы, карталар мен телефондар салынған бума табылған. Сараптама қорытындысына сәйкес ер адамнан 40 граммнан астам психотроптық зат тәркіленді. Оперативниками жедел уәкілдер тыйым салынған заттарды интернет арқылы, бетбелгі қоймалары арқылы таратты деген күдікпен 19 жастағы жас жігітті ұстады. Автокөлікте тінту іс-шараларын жүргізу кезінде полиция қызметкерлері электр таспасына оралған байламды тәркіледі. Егер тергеу барысында жігіттің тыйым салынған заттарды интернет арқылы саудалағаны анықталатын болса, оған 15 жыл және одан жоғары мерзімге бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Өңірдің жедел қызметкерлері жастарды есірткінің заңсыз айналымына тартылуының алдын алуға бағытталған профилактикалық іс-шараларға ерекше назар аударады. Биыл үкіметтік емес және волонтерлік ұйым өкілдерінің қатысуымен 29 профилактикалық іс-шара, оның ішінде дәрістер, спорттық шаралар, сондай-ақ ауқымды акциялар мен флешмоб өткізілген. Ахмаржан Қалымбек, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.